Сәлем, қыздар. Жету арнасында жаңалықтар. Студияда Мадина Берікқызы, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін дүниежүзілік еңбекті қорғау күні. Мерекені халықаралық еңбек ұйымы 1989 жылы ресми түрде бекіткен. Мұндағы мақсат өндіріс орындарында қайғылы жағдайға душар болған, жарақаттанған жұмысшы өкілдерін еске алу, әрі олардың әлеуметтік қорғалуын үкімет тарапынан қолдау. Бұл ұсынысты бүкіл әлемдік ерікті кәсіподақ мақұлдап, қазіргі уақытта барлық елде осы күн айрықша маңызға ие. Ал біздің елде 2003 жылдан бастап аталып өтіледі. Осы датаға орай Талдықорғандағы нөмірі 18 мектепте еңбек ардагерлерімен жастар бас қосып, еңбек қауіпсіздігі және оны қорғауға байланысты пікір алмасты. Еңбектің маңы тәтті деген ұстаздар шәкірттерді еңбек етуге, одан қашпауға шақырды. Сонымен қатар сан жылдық тәжірибесі бар ардагер мұғалімдер жас мамандарға қажымай, талмай жұмыс істеуге үндеді. Шара соңында көпшілік мектеп ауласына көшет отырғызды. Ол балалардың бір ерекше белсендігі бар, бүгінгі күнгі жинаған білімдері бар. Алдына үлкен мақсаттарды қойды деп ойлаймын. Сондықтан енді мына дөңгелек столына жиналып отырған жастар, жігіттер де бар екен арасында, көп көрім жетістікке жетіпті. Ол балалар сайыстарға қатысып жүлдегер болыпты. Ол балаларға әрине көңіліміз тояды. Елбасы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасын іске асыруды тапсырған болатын. Соның 18-і ұлттық аударма бюросында бекітіліп баспаға жіберілді. Жақында жарық көрмек. Олардың дені тарих, экономика, философия, әлеуметтік гуманитарлық салаларды қамтиды. Кітаптар алдымен кітапханаларға таратылып беріледі. Ал оқушылар мен студенттер жаңа оқу жылынан бастап сол оқулықтармен білім алатын болады. Осылайша қазақстандық жастар дүниежүзі бойынша ғылыми жауһар саналатын еңбектерді мемлекеттік тілде оқымақ. Ескелді ауданында бас қосқан өңір кітапханашылары бұл бастама қазақ ғылымының жаңа белесі дейді. Осы орайда мамандар оқушылармен кездесіп жобаның жай жапсарын түсіндірді. Басылып шығатын әр кітапқа жеке-жеке тоқталып таңдаулы деген туындыларды таныстырды. Қазір 18 ғана кітап аударылды, әлі алдымызда 2018-2019 жылдың аяғына дейін 30 кітап аударылып басылымға шығады. Бұнда енді жобаның мақсаты оқушыларға қазақ әдебиетінің әлем классиканың алтын қорындағы аса құнды шығармалармен оқушыларды таныстыру. Ұрпақ тәрбиесінде ата-ананың атқарар рөлі зор. Баланың өсіп жетілуімен тұлға болып қалыптасуы тікелей отбасындағы тәлімге байланысты. Осы орайда қаладағы нөмір 19 мектепте ата-аналарының қатысуымен жалпы жиын өтті. Кездесуде мамандар бала тәрбиесіне қатысты өз ойларымен бөлісті. Ата-ана қамқорлығының жетіспеушілігі жайында да сөз болды. Соның салдарынан қазір әр бесінші баланың психикасы бұзылған дейді мамандар. Яғни жас ұрпақтың қоғамға дұрыс бейімделуі мен ой өрісінің дамуына кедергі келтіретін жайттар көп. Ең алдымен отбасында балаға көп көңіл бөлінбейді. Ал жас жеткеншек ата-ана мейіріміне мұқтаж. Сондықтан жиында облыстық ата-аналар кеңесі балаға дұрыс бағыт-бағдар беріп, олармен тығыз байланыста болу керектігін жеткізді. Әсіресе қос тәрбие көзі мұғалім мен ата-ана тығыз қарым-қатынаста болу керек дейді. Бүгінгі жиналыстың маңызы ата-аналармен бірлескен түрде өтіп жатыр. Заң орындарынан арнай мамандар ата-аналар тарапынан берілген сұрақтарға қоңыр жауаптар қайтаруда. Балалар тарапынан да, оқушылар тарапынан да көптеген сұрақтар қойылып жатыр. Қазіргі қоғамда біздің мектепте жаңа көптеген шаралар осында құқық жөнінде ұйымдастырылып тұрады. Мереке қарсаңында жалпы облыстық сенбілік ұйымдастырылды. Тазалық шарасына мыңдаған адам қатысты. Әртүрлі мекеменің қызметкерлері өздеріне бөлініп берілген аумақты ретке келтіріп, көгалдандыру ісіне үлестерін қосты. Жалпы бұл күні өңірімізде 14 мыңнан аса ағаш көшеті отырғызылды. Облыс орталығындағы тазалық жұмысы ардагерлер саябағынан басталды. Түрлі мекеме өкілдері жұмылдырылып, іші-сырты қоқыстан тазартылды. Әктеу сырлау жұмыстары жүргізіліп, қызметкерлер облыс орталығын көркейту ісіне де бір кісідей атсалысты. Осы уақытқа дейін 9 мың тоннаға дейін қоқыс шығарылды, 14 мың ағаш егілді. Облыста елді мекендерде бүкіл облыстық сенбілік ұйымдастыру шарасы қолға алынып, кеше жарияланды. Бүгінгі күні ағаш егу, сосын саябақтар мен қоғамдық жерлер тазалық уақыттар күндері жүріп жатыр.
Тазалық шарасы кенді шахар текеліде де ұйымдастырылды. 500-ден аса қала тұрғыны өз аулаларынан бастап көшелерді ретке келтірді. Күрек тұрмаларын арқалаған жұртшылық өздеріне тиесілі аумақтарды тазартып, айналаны қоқыстан арылтты. Мұнымен қоса кенді шахарды көгалдандыруға өз үлестерін қосты. Жалпы осы айлық басталғалы бері біз 7-ші рет сенбілік өткізіп отырмыз. Тек қана қоқыстан тазалау ғана емес, ағаштарды отырғызу, мына көгалдандыру, шөптерді ору, қаланы тазартып алу, таза ұстау. Осы бағытта жұмыстар атқарылып жатыр. Мен айтар едім, Текелі қаласы бүгінгі таңда ең таза қалалардың бірі деп айтсақ болады. Айта кетсек, облыста қазір көктемгі санитарлық тазалық айлығы жүргізіліп жатыр. Науқан шеңберінде мұндай шаралар әлі де жалғасады дейді мамандар. Камшат Мұхамеджан, Надир Хамзин, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Өңірде тазалық жұмыстарын жүргізуге жылдағыдай жасыл ел жасақтары да жұмылдырылмақ. Облыстық штабтың жаңа еңбек науқаны басталды. Биылғы маусымның ашылуы әдеттегідей Жаркент аймағында емес, Ақсу өңірінде өтті. Онда жетісулықтар 125 түп ағаш отырғызып, аймақтың көгалдандыру жұмысына өз үлестерін қосты. Жаңа маусымға жасыл елдіктер жаңаша кіріспек. Жасақтың биылғы ашылу салтанаты Ақсу өңірінен бастау алып отыр. Еріктілер алдымен ауданға кіреберістегі Қызылағаш елді мекенінде болды. 2010 жылғы су тасқын кезінде құрбан болған ауыл тұрғындары ескерткішіне барып, рухтарына тағзым етті. Әрі маңына ағаш көшеттерін отырғызып, көгалдандыруға атсалысты. Он 14-ші еңбек маусымының салтанатты ашылуы Жансүгіров ауылында өтті. Облыстың әр өңірінен жиналған еріктілер бас қосып, алдағы 4 айда атқаратын іс жоспарын бекітті. Мақсат міндеттерін саралады. Мұнан соң жұмыс тобы қалыптасқан дәстүрге сай жаңа жобаларын ұсынды. 2018 жылғы жылдық жоспарға сәйкес облыс төңірегінде ауқымды деген екі жобаны жүзеге асырсақ деп отырмыз. Бұл бірінші жоба Талғар ауданындағы Адал компаниясымен тұрақты жұмысқа орналастыруға 150 жасты қамтысақ деп, және Талдықорған қаласында салынатын жылыжайға 140-150 баланы тұрақты түрде жұмыспен қамтуға ықтимал етсек. Бұл биылғы жылға ол жобаларға қаражаттар аударылды. Енді Құдай қаласа соны жүзеге асыруға дайындық үстіндеміз. Жасыл ел жасағы туған өлке табиғатын таза ұстап, оны сақтауға үндейді. Құлайыр ақынның жеріне барған жастар да бұл үрдісті ұмытпады. Илья Жансүгіровтің туғанына 125 жыл толуына орай 125 түп ағаш көшетін отырғызды. Жетісулық жас буынның еңбек маусымы алдындағы игі ісі мұнымен аяқталған жоқ. Ауыл тұрғындары Жұмахан Найманбаеваға да қол ұшын созды. Зейнеткердің ауласына тазалық жұмыстарын жүргізіп, қоршауларын ретке келтіріп берді. Жастарға рахмет, барлығына ризамын. Осы мерт сарайымды түгел ауыстырып, жаңалап төбесін де бәрін де салып берді. Рахмет, бәрі көп жасасын, барлығына жақсылық, қуаныш тілеймін. Өстіп, қарттарды қуантып жүре берсін. Жасыл ел жобасының бір міндеті жастар арасында жұмыссыздықты жою. Облыстық штаб өткен жылы 2000-нан аса жасты жұмыспен қамтыса, биылғы меже одан 2 есеге артпақ. Камшат Мұхамеджан, Еламан Райымбек, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Жеткіншектер жатқылықтан бойын аулақ ұстап, қоғамдағы құқық бұзушылықтың алдын алуға атсалысуы тиіс. Осы мақсатта Қапшағай қалалық білім бөлімі, ішкі істер бөлімі мен Нұр Отан партиясының филиалы бірігіп, Ақөзек ауылындағы нөмірі 10-шы орта мектепте жас полиция көмекшілері 2018 атты қалалық байқау өткізді. Жас буынды темірдей тәртіпке үйретіп, патриоттыққа баулайтын дәстүрлі шараға 100-ге жуық оқушы қатысты. Жас полиция көмекшілері байқау шартына сай 6 кезең бойынша сынға түсті. Әр топ саптық дайындық үгіт насихат тобы, жас тілші эрудиттер турнирі топ басшылар сайысы аясында шеберлік байқасты. Спорттық жарыстарға да белсене қатысу арқылы өз дайындықтары мен деңгейлерін көрсетті. Әділ қазылар шешімімен Қапшағай қаласындағы орта мектеп гимназиясының жалын тобы жеңімпаз атанып, облыстық байқауға жолдама алды. Жалпы бұл конкурс мектептерде құрылған жас полиция көмекшілерінің келешекте Алматы, Астана және Қарағанды қалаларындағы ішкі істер министрлігінің институттарына түсуіне ықпал етеді. Мен болашақта дәл осы форманы болашақта кигім келеді. Яғни мен полиция университетіне түсіп, ары қарай полиция мамандығын таңдағым келеді. Өйткені бұл мамандық маған ұнайды. Мен бұл жас полиция көмекшілер тобына кіргеніме 2 жылдан көп уақыт өтті. Осы 2 жылдың ішінде біз өте көп деген жұмыстарды атқардық. Оның өте көп бөлігі осы мектептің ішінде құқық бұзушылықтардың алдын алу мақсатында жүргізіліп жатыр.
Өнерлі істе жеміс бар, өрелі істе жеңіс бар. Талдықорған қаласында өткен өнерім өмірім облыстық өнер сайысы соған дәлел. Дәстүрлі вокалды хореографиялық байқауы осымен 10-ші рет ұйымдастырылып отыр. Онда облысымыздың түкпір-түкпірінен келген 50-ден аса қатысушы өзара бақ сынасты. Олар ән шырқау, топтық би-билеу аталымдары бойынша өнер көрсетті. Арасынан үздік шыққандар ән мен би жарысының гала-концертіне жолдама алды. Байқау қорытындысы бойынша би номинациясына «Солнышко» үлгілі би ансамблі бас жүлдеге ие болды. Ал жігіттер вокалды тобы ән номинациясында жеңімпаз атанды. Айта кетейік, жыл сайын Қазақстан халқы бірлігі күніне орай ұйымдастырылған байқау бұл жолы Астананың 20 жылдығына орайластырды. Осындай бір жақсы кезеңде өтіп отыр. Қатысып жатқан барлық конкурсанттарымыздың деңгейі жақсы, жылдан жылға артып келе жатыр, қатысып жатқан мына би ұжымдарының да, өнерпаздардың ән ұжымдарының да үлкен дайындықпен келген көрініп тұр. Қапшағайдағы арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында әз наурыз мейрамы тойланды. Бүгінде онда 220 адам тұрады. Онда 70-ке жуығы мүгедек болса, қалғандары қараусыз қалған немесе жалғызбасты қарттар. Мекеме ұжымы сол қам көңіл жандарға мерекелік көңіл күй сыйлап, ұлыстың ұлы күнін бар сән салтанатымен атап өтті. Қарттар үйі бүгінде аты өзгеріп арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы деп аталған, десе де заты өзгерген жоқ. Мұндағы өмірінің көбі кетіп азы қалған шарасыз жандардың көздері мұңлы, жүздері сынық. Алайда жандарына тыныштық қалаған қарттар бұл жерден таршылық көріп жатқан жоқ. Бүгін Наурыз мерекесі болады деген естіген Шолпан мен Кендібай өз отауларының мерекелік дастарханын әзірлеп әбігер. Иә, мұнда да өмір бар. Екеуі осында танысып табысқан, соңында жұп жарастырған. Мұндағы бүтін отбасының үлгісі іспетті болған көршілеріне қариялар жағы алдымен қонаққа келді. О Алла, Тәңірім Алла, жаратушы менің бата емес, қызы пайғамбардың батасы. Асмол болсын, берекеңіз күшті болсын, тілектеріңіз қабыл болсын. Осылайша атаулы күннің бастасынан қонақтарына дәм татырған үй иелері ақсақалдардың алғысына бөленді. Орталыққа келіп жан жарасын емдеп жалғыздығына демеу тапқан бұл жұп осы күндеріне шүкіршілік етеді. Кененбай екеуміз 2014 жылдан бастап таныстық, артынан табыстық. 4 жылдан бері бірге тұрып келеміз. Өткен жылы қол ұстасып Астанадағы экспо көрмесінде тамашалап қайттық. Шүкір, күндеріміз жаман емес. Осыдан кейін мерекелік концерт басталды. Орталық қызметкерлері өз шама шарқынша қариялардың көңілін көтеруге тырысып бақты. Қарттарда қалыспай қара жорғаға басып көрді. Десе де көңілдері тым көтеріліп кетпегені белгілі. Аты заман орталықта қараусыз қалған қарттардың үміті мен арманын әлдебір өкінішін жәудіреген жетім жанарларынан оқи салу қиын емес. Десе де тағдыры тастан қатты жандар ел жұртына деген ақ тілеуін жаудырудан шаршамайды. Облыстық әкімнің көмегімен және қалалық әкімнің көмегімен оларды қол ұшын беріп тұрады, жағдайымыз жақсы. Президентімізге және әкімдерге үлкен рахмет айтам. Осы көпшілік атынан. Наурыз мерекесі көктем нұрымен күн шуағына бөлесін. Денсаулықтары мықты болсын, өмірлері қуанышты өлсін демекшімін. Наурыз бүкіл елімізге құда келсін. Наурыздарың құтты болсын, айналайындар. Бақытты болыңдар. Екі күн наурыздадық. Би десе би болды. Қара жорғаны биледі балдар, рахмет, көп-көп рахмет айтам. Келгеніме 5 жылдан асты, шүкір, бәрі де жақсы, өз үйім сияқты. Әр кімнің арманы бар ғой, ішінде ғой айналайын. Жандары жылы сөз, жылы қабақ, ыстық тамақ қалайтын қарттардың мұндағы күтімі қалай дейсіз ғой. Үш күннен кейін үйренген жері болғасын шүкіршілік етеді. Іздеген жылуын жақындарынан таппаған жүдеу жандар мен жалғызбасты қарттардың мемлекеттің қамқорлығына айтар алғысы шексіз. Киім кешектің бәрін өкіметке жуады. Адам дайын. Суға түсетін монша дайын. Түгел. Бір күні 4 уақыт тамақ. Қажыға барып келдім, сүрет үлкен қажыға бардым. Орталық жауаптыларының айтуынша мұнда бар жағдай жасалған. Әсіресе спорттық сауықтыру бөлмесі тыным таппай жұмыс істейді. Сонымен қатар психолог мамандардың атқарар шаруасы аз емес, ал кітапханаға келушілердің аяғы күні бойы сиремейтін көрінеді.
ондан аса ұлт өкілдері тұрады бұл жерде. Барлық арнай стандартқа сәйкес, барлық арнаулы әлеуметтік қызметтердің барлық түрі көрсетеді. Оның ішінде жаңағы медициналық көмегіміз бар, психологиялық көмектеріміз бар, барлық көмектер көрсетіледі осы кісілерге. Қабырғасы салқын орталықта қанша жерден бар жағдай жасалғанмен жадау жанарлар жас баладай жасқан шақтап тұр. Иә, өз үйіндей болу қайда дерсіз. Шүңірек тартқан кәрі көздердің аржағында айтылмаған сыр көп. Оған жанаса кірпік ұшынан мейірім шуағы да төгіліп тұр. Құрманжан Қасымжанұлы, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Жуырда Астанада грэпплингтен ел чемпионаты өтті. Оған Алматы облысының атынан 30 спортшы қатысқан еді. Жерлестеріміз жарыстың алғашқы күнінде 11 алтын медальді жеңіп алды. Екінші күнде де жақсы өнер көрсетіп, жеңіс тұғырынан көріне білді. Сөйтіп жарыс қорытындысы бойынша спортшыларымыз жалпы командалық есепте топ жарып, 14 алтын, 6 күміс және 8 қола медаль еншілеп қайтты. Жеңімпаздар бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз конференциясына келіп, тілшілермен тілдесті. Қойған сауалдарына жауап берді. Олардың айтуынша, грэпплинг, бразилиялық джиу-джитсу, еркін күрес, дзюдо сынды бірнеше қоян-қолтық ұрыс түрін біріктіру нәтижесінде пайда болған. Ел ішінде енді танылып келе жатқан бұл спортта ауырту және қылқындыру әдістері қолданады. Бапкерлер қол жеткізген нәтижеге тоқмейілісіп қалмай, енді әлем чемпионатына дайындаламыз дейді. Қазақстан Республикасының чемпионатында 600-ден астам спортшы қатысты. Балалар, жасөспірімдер және жастар арасында жарыс өте жақсы деңгейде өтті, жоғарғы деңгейде. 14 баламыз әлем чемпионатына ел намысын қорғайды. Кем дегенде 2 алтын алсақ па деген ой бар. Қалғанын жүлделі болса да жаман емес, бірінші рет қатысып отырмыз. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.